Biz burunғы kitabımızda Kupya Şejire деген жазба, шын мәнінде түрік халқының шынайы тарихын бұрмалау үшін әдейі жасалған өтірік түпнұсқа деп жазғанбыз. Бұл отаршыл саясаттың жемісі. Бірақ ол жалған мәтін бір рет бұрмаланып қана қойған жоқ. Кейінде қайта-қайта өзгертіліп отырған. Оны бұрмалағандар бір ғана топ емес. Екі тіпті үш түрлі бағытта жұмыс істеген. Бірақ барлығының мақсаты бір, түріктің түп тамырын жою. Әркім өз мүддесіне қарай шынайы түркілік түпнұсқаны өзгерткен. Ал барлығын біріктірген ортақ себеп шынайы түркілік түпнұсқадан монголша түпнұсқа жасап шығару қажеттілігі еді. Сондықтан біз қазір үш бұрмаланған дерек көзбен бетпе-бет келіп отырмыз. Бір ұры мен екі жалған куәгер. Немесе үшеуі де ұры деуге келеді. Егер біреуін сен ұрысың десек, қалған екеуі оны ақтап шыға келеді. Бірақ біз үшін тиімдісі үшеуінің де ұры болуы. Өйткені олар қанша келісіп әрекет етсе де, бір-біріне қарсы келетін тұстары көп. Осы айырмашылықтарды салыстыра отырып, біз шынайы түпнұсқаның ізіне түсуге тырысамыз. Бірінші мәтін түркілік түпнұсқаны бұрмалау арқылы жасалған. Біз оны монголша балама деп атаймыз. Екінші мәтін соған тікелей байланысы бар қытайша нұсқа. Әр монголша сөздің астына дәл иероглифпен аударылып жазылған. Біз оны тұстық аударма дейміз. Үшінші мәтін осының негізінде жүйеленіп жазылған бірыңғай қытайша нұсқа. Бұл бүгінде Kupya Şejire деп жүрген қытайша мәтін. Біз оны тұтас аударма деп атаймыз. Кітапта ол ең соңында монголша баламадан кейін беріледі. Көптеген зерттеушілер дәл осы нұсқаны негізгі деп санайды. Ал біз осы үш мәтінді қатар салыстырып, шындыққа барынша жақын аударма жасауға тырыстық. Үшеуі де ұқсас болып көрінгенімен, арасында үлкен айырмашылықтар бар. Әсіресе монголша баламада түркілік сөздер мен атаулар, жер-су, ру-тайпа, кісі есімдері әдейі немесе кездейсоқ бұрмаланған. Бұл бұрмалаулар онсыз да бүлінген тарихты одан сайын көмескі етті. Сондықтан біздің міндет осы бұрмалаулардың әсерін азайтып, ұмыт болған шындықты қайта тірілту.